Армысыз кымбатты көрермен, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі студияда Арман Қазбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Нұрсұлтан қаласынан келген компания Қарағандының құрылыс бөлімі бұрмалауы мүмкін алаяқтық туралы мәлімдеді. Күзде 181,5 гектар алаңға 700 мың көшет егу жоспарланып отыр. Жасыл Қазақстан ұлттық жобасы турасында. Қарағандыда кеншілер күніне дайындық қызу жүріп жатыр. Биыл мереке соңы отшашумен аяқталмақ. Қала орталығында жаяу жүргіншінің қатысуымен көлік апаты орын алды. Боулинг маңында болған жол көлік оқиғасынан зардап шеккен қарағандылық тұрғын қаза тапты. Бүгін таңертең Комиссаров көшесінде жеңіл автокөлік жаяу жүргіншіні қағып кетті. Зардап шегушінің жағдайы белгісіз. Ал 23 тамыз күні кешкі уақытта Гоголь көшесінде автокөлік жаяу жүргінші жолағында өтіп бара жатқан әйел адамды соққан. Бір тәуліктен кейін 42 жастағы қарағандылық жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Жарақаттары ауыр, оны құтқару мүмкін болмады дейді денсаулық сақтау басқармасы. Volkswagen көлігінің 40 жастағы жүргізушісі куәлік беріп, жаяу жүргіншінің неге байқамағанын түсіндіруде қылмыстық қозғалып тиісті сараптамалар тағайындалды. Нұрсұлтан қаласынан келген компания Қарағандының құрылыс бөлімі бұрмалауы мүмкін алаяқтық туралы мәлімдеді. 2017-18 жылдары жауапкершілігі шектеулі серіктестік жылу магистралін салған. Бірақ шенеуніктер басқа бір фирмаға жалған шарт бойынша 500 миллион теңге төлеген. Толығырақ келесі бейнесюжетте. В октябре, если бы в октябре не успели, у нас бы Аким области порвал бы. Макиш Ескараев компаниясы 2017 жылы салған құбырды көрсетуде. Бұл магистраль 3-ші жылу электроорталығынан Қарағандының 3 тұрғын шағын ауданына дейін жылу береді. Құрылыс 17 жылдың жылыту маусымына қарай аяқталды, бірақ 2018 жылы жобаның тапсырыс берушісі Қарағанды құрылыс бөлімі осы жылыту магистралінің 800 метрінің аяқталуына қатысты жаңа тендер ойнатты. Мы считаем, что руководство... Құрылыс бөлімінің басшылығы атап айтқанда Шалабекова, бұл жұмыстарды біздің компания жасағандығын біле отырып, заңсыз тендер өткізді деп санаймыз. Оның жеңімпазы Азия Энерго проект монтаж. Жеңімпаз жетекшісі, олар бұл жұмыстарды жасамағанын біле отырып, орындалған жұмыстардың жалған актілеріне қол қойып, бюджеттен және бізге төленуі тиіс 460 миллион теңгеден астам ақша қаражатын іс жүзінде жымқырған. Макиш Ескараевтың айтуынша жоба әлеуметтік болған және компания өз есебінен құбырды дұрыс емес жобалық сметалық құжаттамаға қарамастан аяқтаған. Ақшаны жұмыс біткесін аламыз деп үміттенген. Жаңа мердігердің 2018 жылы ештеңе жасамағаны түсінікті. Өйткені магистраль 17 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Ал қыста тұрғындар жылу алып, ақы төледі. Мұны сотқа дейінгі тергеу кезінде сарапшылар да растады. Екінші тендердің жеңімпазы бұл жағдайды осылай түсіндірді. Олар тендерді жеңеміз деп үміттенді, ал біз келіп қатысып, компанияның үлкен тәжірибесінің арқасында тендерді жеңіп алдық. Олар бізді жеңеді деп ойлаған жоқ. Бізден осы жігіттер бұл жұмыстарды жасады, оларға ақша беріңіз деп сұрады. Біз олармен келісімшартқа қол қойдық және бұл ақшаны тапсырыс берушінің айтуы бойынша осы жұмыстарды орындаған қосалқы мердігер ұйымға бердік. Тапсырыс беруші кімді көрсетті, біз олармен ресми келісімшарт жасастық және қосалқы мердігерлікке қол қойдық. Оларға ақша аудардық. Енді олардың арасындағы дау мен қақтығысқа біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Бір қызығы, екі компанияда қосалқы мердігерлерді жалдаған. Екі қосалқы мердігерлік компанияда бір адамға, яғни Нефедов Мырзаға тиесілі. Сондықтан ол екінші қосалқы мердігерлік ұйым ешқандай жұмыс жасамағанын білді, бірақ ақшаны екі рет алды. Бірінші мердігерден де, екіншісінен де. Қарағандының құрылыс бөлімінде біздің сұрақтарымызға жауап бере алмады. Өйткені онда 17-18 жылдары жұмыс істеген қызметкерлер жоқ. Облыс прокуратурасы екінші мердігер мен қосалқы мердігерге қатысты қылмыстық іс әлі аяқталмағанын айтып, сұхбаттан бас тартты. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Данил Заславский, 5-ші арна. Осы күзде мемлекеттік орман қоры аумағында 700 мың көшет отырғызу жоспарлануда. Кеншілер астанасын өтемдік отырғызу және 2000 ағаш пен бұта есебінен көгалдандыру жоспарлануда. Қарағанды облысында Жасыл Қазақстан ұлттық жобасын іске асыру барысы облыс әкімдігінде өткен аппараттық кеңесте талқыланды. Толығырақ келесі сюжетте. Биылғы жылдың көктемінде мемлекеттік орман қорының аумағында 500 миллион көшет отырғызылды. Осылайша 253,5 гектар алаңды көгалдандыруға мүмкіндік туды. Күзде тағы 180 гектар жерге көшет отырғызуды жоспарлауда. Бұл іс-шаралар Жасыл Қазақстан ұлттық жобасы аясында атқарылмақ. Биыл Қарағандыда ағаштарды рұқсатсыз кесу оқиғаларының жиілегенін облыс әкімі Жеңіс Қасымбек аппараттық кеңесте атап өтті. Осы мақсатта 1000-ға жуық көшет өтемақы ретінде отырғызылады. Шамамен сонша ағаштар мен бұталарды жоспарлы
түрде көгалдандыру үшін отырғызады дейді қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев. Бұл жұмыстар бойынша орман тәлімбақтарын құру жөнінде жобалар әзірленіп жатыр. Қазір келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Келесі жылы Қарағандыда филиал ашамыз. Онсыз жұмыс істеу мүмкін емес. Облыстық деңгейде мұны қайта қарау керек. Бұл мамандандырылған ұйым арқылы қандай да бір тапсырыстар жасайтын боламыз. Өйткені онда агрономдар, кәсіби мамандар бар. Теміртауда биылғы көктемде 2300 ағаш отырғызылды. Тағы 30 мыңға жуық көшет металлургтер қаласын көгалдандыру үшін ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының көмегімен отырғызылды. Жыл соңына дейін қала құраушы кәсіпорын бюджет қаражаты есебінен тағы 70 мың көшет пен 2,5 мың ағаш отырғызатын болады. Биыл 17 мың гектар жер облыстық бюджет есебінен зерттеледі. Бұған 59,5 миллион теңге жұмсалады. 71 миллион теңгеден астам қаражат орман жарамдылығын зерттеуге және отырғызу материалдарын өсіру үшін орман тәлімбақтарын құру жөніндегі жұмыс жобаларын әзірлеуге жұмсалады. Тағы 279 миллион техника мен арнайы жабдық сатып алуға пайдаланылады. Сондай-ақ ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың ауданын ұлғайту мақсатында өткен жылы Ұлытау ұлттық паркын құру үшін 59 мың гектарға жуық жер республикалық меншікке берілді. Ол Қазақстандағы 14-ші саябаққа айналды. Национальный парк Ұлытау был создан на базе Ұлытау ұлттық паркі Ұлытау ормандар мен жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі шаруашылығы мен табиғи ресурстар басқармасы базасында құрылды. Бүгінгі күні Ақтоғай ормандар мен жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі шаруашылығы базасында жергілікті маңызы бар ерекше қорғалатын табиғи аумақтар құру туралы мәселені қарастыру орынды. Ол үшін табиғи ғылыми негіздеме жасау керек. Бұл біздің аймақтық экотуризмнің дамуына қосымша серпін береді. Жұмыстар 2023 жылға белгіленген. Жалпы 5 жыл ішінде Жасыл Қазақстан ұлттық жобасын іске асыру аясында өңірде 1638 жұмыс орны құрылады. Олардың 37-сі тұрақты және 1601-і уақытша болады. Арман Қазбекұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандыда Ахмет Байтұрсынұлы атындағы облыстық байқау өтті. Басты мақсат ересектерге мемлекеттік тілді үйрететін оқытушылар арасынан ең үздігін анықтау. Байқауға өңірдің 5 қаласынан қатысушылар келді. Бас жүлдегер 250 мың теңге көлемінде сыйақы иеленген. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы облыстық байқау ұйымдастырды. Онда ересек орыс тілді аудиторияға қазақ тілін меңгертіп жүрген оқу орталықтарының оқытушылары өзара біліктілік сынасты. Қарағанды, Саран, Шахтинск, Теміртау және Балқаш қалаларынан келген 7 үміткердің әрқайсысы жеңіске жетпес бұрын кәсіби біліктілігі мен сабақ беру сапасын арттыруды көздеді. Сондай-ақ байқау қатысушылары үшін тәжірибе алмасу алаңына айналған. Байқауымыздың басты мақсаты жаңағы мемлекет тілінің рөлін арттыру. Ересектерге сабақ беріп жүрген жаңағы жас оқытушыларды анықтау, жаңағы тиімді әдістемелермен, авторлық бағдарламалармен көзге түсіп жүрген жаңағы оқытушыларды анықтау және қолдау болып табылады. Жарыс 3 кезеңнен тұрды. Әуелі үміткерлер портфолио мен өздері жайлы бейнеролик тапсырған. Екінші кезеңде қатысушылар дайындаған әдістемелер мен авторлық бағдарламаларын ұсынып, 15 минуттық сабақтарын қорғады. Соңғы кезең Ахмет Байтұрсынұлының шығармашылығына қатысты сұрақтарға арналған. Меруерт Бабашеваның тіл саласында оқытушы ретінде қызмет етіп жүргеніне 1 жыл. Жас маман байқауда сот отырысының хаттамасы атты сабағын таныстырды. Бұл сабақтың ерекшелігі дайын сол салаға байланысты дайын сөз орамдарын пайдалана отырып, тыңдаушының өз ойын жүйелі, нақты қазақ тілінде еркін жеткізуге дағдыландыру. Байқауға өзімнің мүмкіндіктерімді осы бір жыл ішінде жинақтаған тәжірибемді, мүмкіндіктерімді халықтың алдына шығарып, мамандардың алдына шығарып көргім келді. Өзімнің мүмкіндіктерімді көргім келді. Тіл мамандар мен ғалымдардан құралған қазылар алқасы үміткерлердің жұмыстарын әділ бағалап жеңімпазды анықтады. Жүлдегерлерге диплом, алғыс хат және ақшалай сыйлықтар табысталған. Бас жүлдеге Қарағанды қаласы Шырақ оқыту орталығының оқытушысы Әсия Сымықова лайық деп танылып, 250 мың теңге көлемінде қаржылай сыйақымен марапатталды. Ақнұр Мырзатаева, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандыда кеншілер күніне дайындық қызу жүріп жатыр. Биыл мереке соңғы жылдары үзіліп қалған дәстүрлі от шашумен аяқталмақ. Алдағы демалыс күндеріндегі іс-шаралар турасында.
Алдағы сенбі мен жексенбіде қарағандылықтар кеншілер күнін кең көлемде атап өтеді. Іс-шаралар орталық саябақтың жағалауында өтпек. Мереке бірінші күні таңғы сағат 10-да шахтер жабдықтары көрмесінің ашылуымен басталады. Бір сағаттан кейін балалар ойын бағдарламасы жанданады. Кешкі сағат 6-да Олег Никитин, Нұрмұхамед Жақып және ТНТ арнасында өткен Песня телевизиялық шоуының финалисті Назиманың қатысуымен мерекелік концерт басталмақ. Түнгі сағат 11-де мерекелік от шашу болады. Кеншілер қаласында мерекенің екінші күні сағат 12-де Әнім саған Қарағанды вокалдық конкурсынан басталады. Кейін кешкі сағат 6-дан кешкі 7-ге дейін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Қанат Ахметовтың жетекшілігімен Қазақстан Республикасының мемлекеттік үрмелі оркестрі өнер көрсетеді. Қарағанды жастары ретро фестивалі концерттік бағдарламаны аяқтайды. Қарағандылықтар алдағы жексенбіде дәстүрлі түрде кеншілер мейрамын атап өтпек. Шаһарымыз үшін бұл күн басты кәсіби мереке болып саналады. Өңірімізде бүгінгі таңда жұмыс істеп тұрған қанша шахта бар? Данықты сала өкілдерінің орташа жалақысы қандай? Қала тұрғындарынан сұрап көрдік. 6-7 шахта шамасында бар, 6-6 бар. Бұрын көп болған еді. Бұрын көп болған дедіңіз иә. Білмейді екен оны. Ну, бір 8-10 шахта істейді шығар. Шамамен дұрыс айтасыз. Шамамен. ArcelorMittal-дың шахталары істеп тұр. Бір-екі жеке меншік шахталар бар ғой деймін. ArcelorMittal-дікі 9 шахта ғой бұл. 9 шахта, бір-екі жеке меншігі бар. Ана бір жағыңызға барған жолда бір шахта тұр, сол разрез открыт. Шамамен қанша шахта сіздің ойыңызша жұмыс істеп тұр сонда? 11 шахта бар. Үшеу деп ойлаймын былай енді Саран жақта ғой деймін шатыспасам теміртауда одан біле қоймаймын абайда аха Сатпаев па Хан Сатпаев па білмеймін Апақ Байжанов деген білесіз иә естігенім бар Апақ Байжанов қарағандының осындай болуына көмірдің үлесі өте үлкен өйткені көмір өндірісі осы жерге біраз жұмыскерлерді біраз ғалымдарды шоғырландырды деп айтуға болады Апақ Байжанов. Шахтерлар жоқ. Менің жолдасымның әкесі кенші болған. Қазір ол кісі жоқ. 68, 78, 90 жылдарда істеген ғой шахтада. Қазіргі жолдас қызымның әкесі еңбек өтілі көп кенші. Сондай таныстарымыз, туыстарымыз бар. Досым бар шахтада кенші. Кеншіге оқып жатқан достарым бар. Жалпы сұраныс бар ма қазір осы мамандыққа? Сұраныс енді артады деген ойдамын. Болашақта негізі Қазақстанға керек мамандар болу. Бізде Новоцинк деген өзімізде ТОО сол жерде жұмыс істейді. Жолдас балалар шахтада. Менің ойымша бір 300 мың 400 мың арасы деп ойлаймын. Сол шамада. 500 мыңның көлемінде болу керек. Неліктен солай ойлайсыз? Ну, естігем жалақылар жақсы деп. Бір 300-500 жаңадан кіргендер бір 300 мың алса, бір еңбек өтілі бар 500 мыңдай алады шығар. Орташа жалақысы менің ойымша 250-300 мың шығар. Сол көлемде болуға тиісті. Менің ойымша, кеншілердің айлығы 300 мың 400 мың арасында. 500 деп ойлаймын, 500 енді. 500-400 шығар. Өнерге, спортқа және махаббатқа барлық жастағы адамдар бағынады. Балқаш қаласында 15-ші жазғы арай 2022 спартакиадасы өтті. Жеңіс үшін түрлі жастағы сан түрлі мамандықтан 600-ден астам адам бақ сынасты. 17-19 тамыз аралығында Балқаш қаласындағы Металлург стадионында Қарағанды облысының қалалары арасында 15-ші спартакиада өтті. Жыл өткен сайын арай спартакиадасы қатысушылардың саны артып келеді. Бұл жол жарысқа Қарағанды, Теміртау, Саран, Балқаш, Шахтин және Приозерск қалаларынан 600-ден астам спортшы қатысты. Жалпы алғанда барлық біріншіліктерге 50 мыңнан астам адам қатысты. Бұл мемлекеттік және өңірлік саясаттың стратегиялық бағыттарының бірі бұқаралық спортты дамытуға қосқан нақты үлес. Бұл туралы Қарағанды облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының баспасөз қызметі хабарлады. Мен бұл спартакиадаға 2011 жылдан бері қатысып келемін. Балқашта үшінші рет және әр жылы ұзындыққа секіру бойынша бірінші орынды жеңіп аламын. Сондықтан бұл қала маған сәттілік әкеледі. Жалпы мұндай спартакиадалардың өткізілуі өте жақсы. Бұл адамдарды біріктіреді. Көптеген жағымды эмоциялар береді. Сондай-ақ ол таңертең жаттығулар жасауға немесе кешке жүгіруге өзіңізді жақсы ұстауға ынталандырады.
Жарыс волейбол, мини-футбол, үстел теннисі, шахмат, дойбы, пауэрлифтинг, президенттік көпсайыс, тоғызқұмалақ, қазақ күресі, асық ату, армрестлинг, жеңіл атлетика сияқты 12 пән бойынша өтті. Айта кету керек, қатысушылар түрлі мамандық иелері, жастары да әрқилы. Бұл мемлекеттік қызметшілер, студенттер, ерлер, әйелдер, ауылдық округ өкілдері және мүмкіндігі шектеулі жандар. Бүгін біз Қазақстан Республикасы спорт күніне орай Балқаш қаласының 85 жылына арналған Қарағанды облысы қалалары арасындағы 15-ші облыстық жазғы арай 2022-ші спартакиадасын аяқтап отырмыз. Міне, жарыстардың барлығы 12 спорт түрінен өтіп, бүгін міне мәресіне жетті. Қазір міне осы жарысты марапаттау басталуда. Барлық спортшылар, барлық осы қалалардың спортшылары жақсы өнер көрсетіп. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық бірінші орынды Қарағанды құрамасы иеленді. Ол 10 жыл бойы үздік орын алуда. Екінші орында Теміртау, үшінші орында Балқаш орналасқан. Жеңімпаздар кубоктармен, дипломдармен, грамоталармен және медальдармен марапатталды. Ал абсолютті салмақ дәрежесіндегі қазақ күресінен жүлдегерлер бағалы сыйлықтарға ие болды. Ақнұр Мұзатаева, Айша Усенбекова, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, аптаның сәрсенбісіне келіп түскен ақпараттар еті осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.